біліп жүрімге жазыламыз, лайк басамыз, сәлеметсіздер ме? Так, открыть детские карты деймесе. Так. Иә, бір заданиялар орындау болады. Өз арманына копить ақша жинауға болады. Навык болады, яғни бір дайындық болады ақшамен қарым-қатынасқа. Тегін шығарады, обслуживание тегін, яғни ай сайын ештеңе төлемейді, және смс келіп тұрады, яғни қанша алған деген сияқты. Так, вопрос и ответ айтып көрейік. Иә, да, бәрібір құр аша салғанмен сұрақтар болады. 5 жастан 16 жасқа дейін ашуға болады. Қазақстан Республикасына азамат еместеріне де ашуға болады. Так, преимуществосы өте көп. Пончик, герой, нолик, симка. Яғни осындай дизайн, да, симка, карточка шығуға болады. Карточка алғашқы 2 жыл тегін, смс 1 жыл тегін, я информирование. 1 миллионға дейін комиссиясы шешуге болады айына. Басқа банкоматтан 500 мың, ну, мына жер маған өте ұнап тұр, басқа банктер оған жете алмайды енді. Әсіресе Каспиде бұндай мүмкіншілік жоқ, онда лимит өте жаман лимит. Так, 21 доллар, евро, мен ашуға болады. Ақшамен қарым-қатынас деген оны білеміз, дамыту деген. Так, оны қалай алады? Филиал Жусан банктен аласыз. Кейбір банкоматтарда кэш ин деген бар, банкомат дайындап береді. Жоқ, кешіріңіздер, мен пополнить етуді Жусан банктен немесе банкоматтан толтыруға болады. Ақша қалай салады деген сұрақты ұмытсаңыз, Каста24, Киви, Юрта деген терминалдарда комиссиясыз ақша толтыруға болады, және басқа банктерден сіз, яғни балаңыздың карточкасына ақша толтыра аласыз басқа банктен. Так, комиссия жағын білеміз, 1 миллион, бірақ басқа, мысалы, бір Дубайға қыдырып кетсеңіз, уже бақша шешуге болады, 0% комиссия, 0,5, және 1000 теңге тағы комиссия алады. Сосын 500 мың артық, енді ол бізге емес, бала дейтін 500 мың артық шеше білмеймін. Так, Русан банктен ақша аударсаңыз комиссиясыз, Русан банкке, немесе басқа карточка, басқа банкқа ақша аударсаңыз 200 теңге комиссия. Так, банкомат не выдал дейді, енді ол жағын ондай болмайды деп ойлаймын, бірақ қысқа номеріне хабарласасыз. Так, егер карточка жоғалтып алса балаңыз, онда мобильный приложение блокировать етуге болады, сосын бағана 77-11-ге кез келген сұрақ бойынша хабарласыңыз. Так, реквизиттер, Русан банкте, Мой банкте шығады, немесе колл-центрге 77-11-ге звондап біліп алуға болады. Так, қалған сұрақтарға тоқталамыз, мынау дейтін енді білеміз, карточканың артындағы. Так, выписка қалай керек болса, мобильный приложениеден алуға болады, немесе қалай жабу керек деген болса, филиалға барып, удостоверение личностьпен жабуға болады. Так, открыть карту басамыз. Так, подождите, деп шығады. Удостоверение личности фотоға түсіреміз, немесе загрузить етуге болады. Так, ары қарай удостоверение фотоға түсіріп, немесе фотоға түсіргеннен кейін да сіздің данныйларыңыз шығады, подтвердить етесіз. Сосын адрес регистрация шығады, сонда дұрыстап жібересіздер. Болды, содан кейін міне осында ин, балаңыздың ин жазады. Енді өкінішке орай менде бала жоқ. Сондықтан мен ары қарай енді өте алмаймын, себебі менде баланың үйін, мен біреудің үйін жазуға да болмайды ғой. Мысалы, мен даже баланың үйін біреудің есімде де жоқ, өз үйінде. Ары қарай инструкциямен өтесіздер.